Достар, сәлем, сендермен бүгін Кози біз ана ойынның екінші сериясын түсіріп жатырмыз. Біз енді осы жолы өзіміз жалғыз ойнайтын боламыз. Нағыз қиындықтарға бұйырса төтеп беретін боламыз. Давайте біз бірдеңке сатып алайық та мына жерде. Так, айтемдардың ішінде, қараңдар, біз неше түрлі солдаттар сатып алып екен. Жаңағы өткен серияда естеріңде ма, бізде мынандай самолетпен ұшуға болатын, охотник дейді, бәрі қымбат тұрды ғой қатты да. Менде 550 теңгем бар екен, 550 теңге не ала аламыз? Так, мынау 350 теңге тұрады екен. Так. 350, 100, 450. Давайте 400-ге мынандай сатып алайық. Дробовикпен алатын, давайте. И бізде 150 теңгеміз бар. И мынандай бір не дейді? Пейнтбол ноқтармен алатын бар екен. Давайте соны алайық. Так, экипировать етейік. Мына жерге қоя салайық. Давайте кеттік ал. Так, жабайық. Ойнаймыз ба? Кеттік. Қиын ойнаймыз ба? Жеңіл ойнаймыз ба? Давайте жеңілінен бастайық да? Өзіміз жалғыз осы жолы. Өзіміз жалғыз ойнаймыз. Так, кеттік. Ойын басталды, дайынсыңдар ма? Қазір бізде қорқынышты болатын сияқты зомбида біз өзіміздің башнямызды, үлкен башнямызды қорғайтын боламыз. Кәнеки, кеттік. Так, біз карта қандай карта таңдаймыз. Так, біз мына жерде ойнадық, естеріңде ме, мына фермада? Қорқынышты базада ойнаймыз ба? Давайте осы жол қорқынышты базада ойнайық. Кеттік. Мен дайынмын. 2, 1, ұштық базамызға. Так, қараңдар қандай қорқынышты военный база. Так, бізде 500 теңгеміз бар қалтамызда. Давайте аламыз да. 800 теңге тұрады екен, пистолет алып қойып жерге. Так, пистолетіміз бар. Ready. 450, 305, тағы да бар пистолетімізді алып, мына жерге қойып жарайды. Ал, бастап қалдық. Давайте, келіңдер ал, зомбилар. Мен сендерге дайынмын. 100 теңгеге алып мынандай қойып қойсақ болады екен ғой. Тоқта. Так. Өтіп кеттік мұны. Достар, зомбилар мықты екен, ё-май, әрең өтіп отыр. Так, давайте мынаны улучшать етейік. Так. Ақша қалмады, зомбилар өтіп отыр мына жерден. Өткізбеңдер, вы чё, достар, жұмыс жасасыңдаршы. Так, бізде 800 теңге, давайте мына дробовикті қойық мына жерге. Дробовиктің урыны бізде жақсы. Так, бам. Так, бізде бұл уже үшінші толқынның өзінен мен былай қиналып отырмын, зомбилар мына жерден әрең өтуде. Так, біз давайте снайперді алайық мына жерге қойық. Снайперді үлкен аумақты алатындай қою керек мына жерге. Желательно, давайте мына жерге қойық снайперді. Бізге бірдеңке берді. Так, тоқтай тұр. Так, маған 300 теңгем бар. 300 теңгеге біз не қойсақ болады? Давайте мынаны улучшать етшерек. Так, 300 улучшать етшерек. Так, 700 теңге. Давайте мынаны дробовикті тағы біреу қой керек сияқты, себебі шынымен де урын өте жақсы екен. Қараңызшы қалайда. Бам. Так, маған бірдеңке беріп жатыр. Так, 300 теңгеге мынаны улучшать етшерсек болады. Снайпер жұмыс істеп жатыр. Мынау пейнтбол. 100 теңгелік солдат қарады. Пейнтбол красканы оқтармен ататын не екен. Так, зомбилар шығып үлгермей өліп жатыр. Маған ол ұнапты. Так. Мынау мықты екен. Так, ол үшін аламыз. Давайте тағы бір 800-дікті қоямыз ба? Или давайте мынаны қояйық. Мына жерге қояйық. Так, бірінші ойынға улучшать етейік мынаны. Так, тағы да алайық та. Мына жерге қойдық дробовик. Потому что біз тіке атқан кезде ана дробовиктің оғы бүкіл жерге шашатындай болу керек бүкіл зомбиларға. Мен басын істейік. Так, мынаны барлығын бірінші уровеньде ұстайық. Бірге ұстайық, бәрін бір уровеньде, Так, оған дейін мен қалтамда уже $2000 ақша жинап қаптық бір еккенде. Так, мынау пейнтболдың жігітін тоже улучшать етіп қойық. Давайте пейнтбол адамын тағы да мына жерге қойсақ. Мүмкін бұнда бір залалы болмаса, пайдасы әлдеқайда жақсы тиіп жатыр менің ойымша. Так. Ой, мыналар мықты зомбилар дейді. Қараңдар. Мынау зомбилар кейде мынаны қалай ұтамын мен мынаны? Атсай досым. Өтіп кетті мен базыма. Мынаны қалай өлтіреді мынау невидимка қой мынау зомби.
достар! Өлтіріңдер мынаны! Өлтіріңдерші! Жарайды. Менде 100 хп бар, ол көп хпны алмайтын шығар деп ойлаймын. Мына зомбиді қалай өлтіреді мен білмеймін ғой, достар. Ну, қайтадан өтіп кететін болды оны. Тоқта. Так, демек ол басында видимый болып тұрады, сол кезде өлтіріп тастау керек. Демек күштің барлығын біз мына жерге бойымыз керекпіз, менің ойымша. Так, 1200 теңгем бар екен. Ай. Тағы да бір снайпер қойып қою керекпіз мына аймаққа. Үлкен аймақтар бар ма? Так. Давайте мына жерге қойып, тағы бір снайпер мына жерге жұмыс жасасын. Так, 200 теңге олжат етеміз. 200 теңгем қалды. Так, 95 хп менен алынған ақша. Анау невидимый зомбилар бізден көп хп алмайды екен. Бір жақсы. Көрейік қалай мыналар справляться етіп жатыр. Тез жүгіретін зомбилар келеді алдымыздан. Бірақ мен солдаттарым оларды жеңіп тастауда. Так. Маған дробовиктер өте қатты өтіп жатыр. Потом дробовиктер тұрғанда мүлдем шанс бермейді, мыналарға тез өлтіріп жатыр. Келесі толқынға мен дайынмын. Так, дробовик. Давайте 2 рет лучше детей. Қараңдар, бір оқтан бірден өлтіруде. Свет түсетін жердің барлығында жайғы невидимый біздегі монстрлар, олар көрінетін болып бастайды. Так, снайпер, давайте снайпер лучше етеміз. Так, пистолеті бар достарымызды тоже лучше етіп достар, жақсы. Қараңызшы, менде целый үлкен армия жұмыс жасап жатыр. Так, пейнтболдың краскасымен. Ана краскасы бардың, мен енді бұның смысл бар сияқты болып қойғанға. Потому что қараңыз, менің ойымша невидимка зомбиларға ол краска атады да, ішіне краскасы жағылып қалады. Демек, одан кейін ол көріп тұрады демесі ол. Бұларды ату қарапайым солдаттар ма? Мейлі бұларды ату жеңіл болады, дұрыс па? Логикам дұрыс сияқты, қалай ойлайсыңдар? Так. Оған дейін менде қалтамда 5000 теңге жинап қалыпты достар, прикиньте. Так, мен супер солдатты улучшать етіп жатырмын. Так, снайпер бізде 2-ші уровень. Так, бұны улучшать етуге ақшам жетпейді, өкінішке орай. Так, жалғастыра берейік мына жерді. Так, солдаттарды көбейе берсін. Мына жерге тағы бір солдат қойып қояйық. Улучшать етеміз. Так, мен ақшаны, мен ойымша грамотно ойластырып жатырмын. Ақшаны жақсы құртып жатырмын сияқты. Ешқандай керекті солдаттарға күшті ататын. Так, дробовикті улучшать етеміз. Үлкен зомби келе жатыр. Бірақ біздің солдаттар ол зомбидің де жанын шығарып өлтіріп тастады. Таппайсыңдар болады. Кәндіки, бізде осы уақытқа дейін 15-ші волнаға кеттік достар. Қазір 20-ші волнада қандай зомби болатыны бар. Өте қызық. Так, давай тағы да мына солдатымызды улучшать етіп тастайық. И мына солдатымызды обязательно тоже улучшать етіп тастау керек. Так. Мынаны қараңдар, қандай зомбилар. Скелет шақыратын зомбилар, прикиньте, өзінің қолында аса таяғы бар. И сол таяқты қолданып, ол скелетке шақырады. Так, міне алдымыздан военныйлар шығып бастады, бірақ мен өз күшіммен бұл зомбиларды ұтып жатырмын достар, прикиньте. Иә? Жақсы. Босс келді, 16-ші уровеньдағы бізде босс келді. Так, давайте тағы бір снайпер қойып қояйық мына жерге, чтобы ол да жұмыс жасасын. Так, мына жерге, давайте бұл снайперді 2 рет улучшать етейік. Давайте 3 рет улучшать етейік. Эпический болып шықты ғой. Так, 3000 теңге құртайық мынаған. Қалай болады? Улучшать етіп, оннан дробовигі бұрамды түрін. Қараңдар қалай тез атады. Скины кәдімгідей өсіп кетті мыналың кәдімгідей. Так, бізде не істейік? Давайте мынаны улучшать етейік. 2000 теңге. Так, бізде максимальный уровень. Так, 9000 теңге бар, 9000 теңге, 3000 теңге. Давайте мынаны да улучшать ете салайық. Біздің зомбилар қараңдаршы, мына жерден мына аймақтан артық ешқайдан бара алмай жатыр. Екі солдаттар жақсы справляться етіп жатыр. Давайте снайпер, сен де жұмыс жаса. Давай, сен де улучшать етіп қойын. Мыналарға жетіп те үлгеріп жатқан жоқпыз. Так, жақсы. Менде уже
10 000 теңге. Давайте мына дробовиктің улучшать етіп тастайық. Ооо, тұрғандар. Маска киіп алған. Соңғы уровеньде улучшение ана дробовиктің 4-ші уровені. Күшті сияқты мен ойымша. Давайте мынаны да улучшать етсек. Так, мынаны да улучшать етсек. Без шансов. Без шансов біз бұларды ұтып жатырмыз. Так, тағы да бір дробовик қойып қоямыз ба? Ондар өте қаптымаған жатыр. Так, давайте на дробовик қойды. 2-3 рет ұтсын. Мен базама қарадырсын, мына жаққа ешқандай зомби жетіп көрмейді ғой, мүмкін емес қой. Соңғы балына, достар! Қалай ойлайсыздар, мен қазір жетейін ба? Бұлар мен базама жете алмай ма? Супер зомби келеді. Ооо, мен нелермен солдаттарыма атака жасайды, қараңдар. Солдаттарыма атака жасаған кезде олар өте алмай қалады екен. Атпай қалады екен. Ёшкин-кот. Бастар айналып қалады екен. Ёки. Не істейміз. Давайте мына жаққа дейін жете ма, жетпей ма? Меніңше жетпейтін сияқты. Давайте снайперді улучшать етіп тастайық. Соңғы уровеньға дейін. Кішкене ғана уровень қалды. Өмір кішкене ғана қалды. Давай. Есть, достар. Біз 20 толқынды өзіміз жалғыз ғана өттік. Осымен осы серия аяқталды. Мен бірге болғандарыңызға рахмет. Қандай ойындар ойнағыларың келеді, соны міндетті түрде комментарийға жазып кетіңдер. Келесі кездескенше сау болыңдар. Пока-пока.